Сәлем достар, бүгін бізде 第13课知识不是重要 13-ші сабақтың соңғы сөздері. Осымен 13-ші сабақтың сөздері аяқтайды. 13-ші сабақта 26 сөз бар дегенмін, соңғы 26-ші сөзіне дейін. Бірінші сөзі пиң. Пиң деген мына жерде екі түрлі мағына береді. Біреуі мөлшер сөздік мағына білдіреді, біреуі заттың атауын білдіреді. Оны келесіне үйренеміз. Қазір тек біз мөлшер сөз ретінде қолданамыз. Келесі шаң шуй. Шаң бірінші тон, шуй үшінші тон. Шаң шуй. Шуй деген сөз немен еді? Біз оқыдық қой. Су деп оқығанбыз. Шаң дегеніміз иісті, дәмді, тәтті су деген сөз. Сонда ол қазақ тілінде әтір. Әтір, иіссу. Қазақша иіссу деп айтамыз. Денеге себетін иіссуды айтамыз. Шаң шуй. Мысалы, пиң мен и пиң шаң шуй. Бір құты немесе бір бутылка әтір, немесе бір бутылка иіссуы. Келесі бін. Бін дегеніміз тоже мөлшер сөз. Мысалы, цы ден екінші и үшінші. Цы ден дегеніміз сөздік. Бұл кітаптарға қолданылатын мөлшер сөз. Мысалы, ибін цы ден. Ибін цы ден. Мысалы, мына жерде мынаған ибін шу деп қосуға да болады. Ибін шу біз оқып кеткен сөз. Жерде көбінде негізінен өзіміздің оқыған сөздерді айтып отырмын. Ибін шу бір кітап. Біз мынаны бір кітап дегенді бүйтіп алыпсап, ишу деп айтпаймыз ғой, ибін шу деп қолданамыз. Цы ден жаңа сөздік, ибін цы ден, ибін шу. Келесі, жаң. Жаң деген тоже мөлшер сөз. Тегіс заттарға, бұйымдарға қолданылады. Мысалы, мына жерде, қуаңпан. Қуаңпан дегеніміз дискі. CD, VCD дискілері болады ғой. Мысалы, міне, и жаң қуаңпан бір дискі деген сөз. И жаң қуаңпан. Келесі, жы тоже мөлшер сөз. Бұл би, қалам, қарындаш, жалпы оқу құралдарының ішіндегі, мысалы, жазатын қалам, қарындаш дегенде би дейміз. Кейін, мысалы, ары қарай оқимыз, мысалы, чен би, кәдімгі жай, простой қарындаш айтамыз, мысалы, юэн жу би, кәдімгі ручка, үш жағы кішкентай қандай болады? Юэн, домалақ, дөңгелек, шарик болады. Сондықтан оны юэн жу би дейміз, ручка. Мысалы, ган би, мысалы, сия құятын қаламдар болады ғой. Бізде, мысалы, Қазақстанда көп қолданбайды, оны шет мемлекеттерде көп қолданады. Ган би, арт жағында торсығы болатын, сия құятын. Оларды, мысалы, ган би, жалпы би, мысалы, чен би, юэн жу би, ган би, соның бәріне жалпы қалам, қарындаш деген сөзін. Мысалы, и жы би, бір қалам, немесе бір қарындаш. И жы би. Мына жерде міне мөлшер сөздерді қызылмен жазып қойдым, сөйлемдерді. Пиң, пиң, мөлшер сөз, и зат атау. Шаң шуй, шаң шуй, иіссу. Бін, бін. Цы ден, сөздік. Жаң, жаң, мөлшер сөз. Қуаңпан, қуаңпан, дискі. Жы, мөлшер сөз. Би, би, қалам, қарындаш. пиң, 香水，水，本，词典，章，光盘。